Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студиядан Өрбек Жәлел. Мемлекет басшысының жарлығымен Дархан Аманұлы Кәлетаев Қазақстан Республикасының Украинадағы төтенше және өкілетті елшісі қызметіне. Қазақстан Республикасының Иордан Хашимиттік корольдігіндегі төтенше және өкілетті елшісі Айдарбек Ануарбекұлы Туматов Қазақстан Республикасының Ирак Республикасындағы Палестина мемлекетіндегі төтенше және өкілетті елшісі қызметін қоса атқарушы қызметіне тағайындалды. Атыраудың полиция басқармасына алаяқтарға алданған салымшылар Хоум Автоинвест мекемесінің басшыларының бірін кепілдікке алып, пәтерде ұстап отырған туралы арыз түсті. Оқиға 21 ақпан күні тіркелген. Естеріңізге сала кетсек, соңғы күндері мұнайлы өңірде ломбардқа алданғандар дабыл қағуда. Коммерциялық қаржы мекемелері тұрғындардың автокөліктері мен пәтерлерін, тіпті бағалы бұйымдарын жоғары бағамен сатып беремін деп алдаған. Қазіргі таңда алаяқтықпен айналысты деген күдікпен Нурали Капитал және Гарант 24 ломбард жауапкершілігі шектеулі серіктестіктеріне қатысты тергеу амалдары басталды. Гарант 24-тің аймақтық директоры қамауға алынды. Сол бойда көрсетілген мекен жайға жедел тергеу тобы жіберілді. 95 жылы туылған Хоум Авто Инвест жауапкершілігі шектеулі серіктестіктің орындаушы директорының айтуынша, ол пәтерге өз еркімен барып салымшылармен әңгімелескен. Оның тарапына ешқандай зорлық-зомбылық көрсетілмеген. Қазіргі кезде бұл азамат қалалық полиция басқармасында жоғарыдағы жайт бойынша түсінік беруде. Осы орайда тұрғындардан расталмаған ақпаратты таратуға болмайтынын қатерлеріңізге беремін. Тұрғындардан түскен әрбір арыз бойынша заңды шешімдер қабылданады. Алматы облысындағы екі ірі зауыт өз мамандарына еңбекақы төлемеген. Берілу тиіс жалақы көлемі 17,2 миллион теңге. Жұмысшылар айлығын 3 ай тосыпты. Шыдамы таусылған соң прокуратураға шағым түсірген. Содан кейін ғана өндіріс орны қарызын қайтарыпты. Енді өз ісіне немқұрайлы қараған зауыт басшылығы әкімшілік жауапкершілікке тартылатын болады. Айта кетейік, өткен жылы кәсіпорындардың еңбеккерлер алдындағы берешегі 156 миллион теңгеден асыпты. Сала мамандары бұл сомма толықтай өтелгенін айтып отыр. Ал қазіргілеріне қатысты іс қозғалған. Қазіргі таңда Массостроительный отряд 25 атты жауапкершілік шектеулі серіктестігінде 108 миллион жалақы бойынша берешек бар. Жалақы төлеме фактісі бойынша және бухгалтерлік есепті бұзу фактілері бойынша екі сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүріп жатыр. Компьютер, теледидар, ұялы телефон немесе басқа да жоғары технологиялы электронды бұйымдар елімізде қашан шығарылады? Бүгін бұл мәселе бас қалада Байтақ Болашақ экологиялық альянсы ұйымдастырған жиында талқыланды. Тың бастама ретінде сырттан әкелінетін электронды өнім бөлшектеріне баж салығын төмендету жайы қаралды. Әзірге елімізде сала жұмысы қарқынды дамымай келеді. Нарықтың жалпы көлемі 900 миллиард теңгеге жетеді десек, азғантай бөлігі ғана отандық өндіріске тиесілі, қалғаны импортталады. Сондықтан электронды бұйым өндірумен айналысатын компанияларды мемлекеттік қолдау қажет. Шағын және орта бизнеске де салықтық жеңілдіктер жасалса, деді сарапшылар. Импорттық заттарды Қазақстанда шығаруымыз керек дейміз ғой. Ең бірінші бұл сырттан келіп жатқан әртүрлі импорттық жаңағы құрылғыларды Қазақстанда өндіруге мүмкіндік береді. Үлкен мәселе, яғни бұны істеуге болады. Қазақстанда мамандар бар. Ең бастысы бұл заманауи нәрсе. Жастар қызығуда бұл технология. Сондықтан іске асыруымыз керек. Соны мемлекеттік бағдарламаға қажет. Жамбыл облысы Сарысу ауданында жұмыссыз жастар кәсіпкерлікке бет бұра бастады. Жуырда 20 адам қайтарымсыз грант алып кәсіпкер атанды. Өз ісін бастауға ниеттеніп, еңбекке араласқан азаматтарға 35,5 миллион теңге берілген. Қаражат алғандар негізінен өндіру, өңдеу ісіне ден қойып отыр. Нұржан Оңалбеков Шалғайдағы Үйім ауылында шағын құс шаруашылығын ашты. Ол кәсіптің осы түрін теледидар арқылы көріп, өз ісін бастауға бел буған. Алайда қаражаттың жоқтығы қолбайлау болып, біраз бос жүріп қалыпты. Кейін жаңа бизнес үшін қайтарымсыз грант барын естіп, аудандық әкімдікке жүгінді. Сәті түсіп, жобасы демде мақұлданды. 1,5 миллион теңге қайтарымсыз грант алып, қазір шаруасын дөңгелетіп отыр.
жем жеп, жылы су беріп, күтім жақсы көреді. Күтімін жақсы болса, жем жұмыртқанда жақсы көреді бұларға. Алына бөдінеге келетін болсақ, бұл өзі нәзік, әрі ерекше күтімді қажет етеді бұған. Бұған да со арнайы өзінің жемін беріп, енді-енді үйреніп отыр, енді-енді көбейіп келатыр. Ауа райында суық болып, Шағын кәсіп иесі қорасында 250 тауық, 100 шақты бөдене асырап отыр. Келешекте санын көбейтіп, өнімді аудандық нарыққа шығармақ. Бірақ әзірге сұраныс аз. Жұрт бөдене жұмыртқасының пайдасын толық түсінбей отыр, дейді ауыл кәсіпкері. Оның пайдасы денсаулыққа пайдалы. Іш құрылыс, асқазан, біраз ем болады, табиғи ем болып, ауыл тұрғындар өздері емге алып отыр. Мен шамалы ем қасиеті бар екенін білетіндер өздері алып жатыр. Жалпы қайтарымсыз гранттар байқау негізінде бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында беріледі. Былтыр оған 58 адам қатысып, 20 жоба үздік шыққан. Негізгі ұтып алған азаматтардың кәсібі өндіруге, өңдеуге бағытталды. Бұның ішінде қауынқақ өндірісін дамыту жобасы бар. Құрылыста қолданатын қолғап шығару. Бұлардың барлығы бүгінгінге қажетті құрал-жабдықтарын алып, өзінің кәсіп ашатын орын жайларын дайындап, кәсібін ашуға кірісті. Айта кету керек, бұл байқауға тек қана инновациялық бағыттағы бизнес идеялары бар азаматтар қатыса алады. Биыл жыл басынан бері 18 адам 40 миллион теңгенің жобасын ұсынып, құжаттарын өткізіп қойды. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Бақытжан Бапаев, Жамбыл облысы, Хабар 24. Батыс Қазақстан облысында жетім және ата-анасының қамқорлығынсыз қалған 1800 бала баспанаға мұқтаж. Тек Орал қаласындағы шаңырақ жасөспірімдер үйінде қазір балалар үйінің 114 түлегі тұрып жатыр. Соның 35-і отбасылы. Қазір олардың балаларының саны 80-нен асты. Заң бойынша олар бұл жерде 23 жасқа дейін ғана тұруы тиіс еді. Алайда басқа барар жер, басар тауы қалмаған олар әзірге осындағы тар бөлмелерді паналауға мәжбір. Билік өкілдері олардың ешбірі мемлекет қамқорлығынан тыс қалмайды деп сендіреді. Айнагүл Өтебалиеваның осы жерге келгеніне 10 жылдан асыпты. Ата-ананың қамқорлығынсыз қалған ол екі баласымен мына тар бөлмені паналауға мәжбүр. Коммуналдық қызмет тегін болғанымен қиындықтар бар. Бес саусақ бірдей емес. Тағдырлас тұрғындардың арасында жиі тәртіп бұзатындар көп. Сондықтан кішкентай балаларды жалғыз қалдыруға қорқамыз. Тезірек баспана мәселесі шешілсе, дейді жасана. Осы жерде қытақындай қуықтай бөлмеде тұрып жатырмыз. 10 жылдың үстінде болды. Жыл жоқ, бір жауап. Кезекпен аласын дейді деп қоя береді. Мен осында енді келгеніме 3 жыл болып қалды уже. Мен дейтін жолдасыммен ауылда тұрдық. Балдар оқитын болғасын осы қалаға келдік. Осында паналап отырдық. Айнагүл секілді басыбайлы баспанам болса деп базыналарын билікке бағыттағандар баршылық мұнда. Заң бойынша олар 23 жасқа толған соң өмірден өз орнын табуы тиіс еді. Бірақ көпбалалы отбасылар мен жастары 50-ге таяған егде тұрғындар әлі күнге осы жерді паналауға мәжбүр. Олар неге осы уақытқа дейін пәтер ала алмай жүр деген заңды сауал туындайды. Басты кілтипанның бірі кезінде түрлі себеппен кезек ке тұрмауда, дейді мекеме басшылары. Ол енді өзі көп жүріп қалды. Е, Айнагүл, оның қатарындағының бәрі ұялып кетіп қалды. Ол осы жерге кешігіп тұрды ғой. Ол өзі мектеп бітіргеннен кейін ауылға кетіп қалды. Одан кейін Астанада жұмыс жасады. Ал егер де сол жергілікті жетім балдар үйіне түскен бойда заң бойынша осы жерге қойып тастау керек. Сол әкімшілік. Сонда қазір мына облыстық балалар ауылынан 18-ге толмай ұялып жатқандар бар. Өйткені олар детонға түскен кездерде осыдан 5 жыл бұрын, 7 жыл бұрын өшетке қойып тастады. Олардың өшеттері келді, қазір 17 жасында ұялып жатыр. Керемет емес пе? Шаңырақ үйі ашылған 20 жылдай уақытта 400-ге тарта түлек баспаналы болыпты. Өз күшімен пәтерге қол жеткізгендері де бар. Мәселен, соңғы 2 жылда банкке өз жинақ қаржысын салу арқылы 4 адам баспаналы болған. Билік өкілдерінің айтуынша, баспана бөлуде ешкімге басымдық берілмейді. Барлығы заң аясында кезек бойынша. Жыл сайын әкімдіктен бөлінетін үйлердің 20% осы жетім балалар санатындағыларға беріледі. Барлығы сұрап отырғаны тұрғын үй. Бұл да енді заң жүзінде барлығымыз заң алдында бір дейміз. Кезекте тұрғандар кезек бойынша алып жатқан жоқ емес, алып жатыр. Дегенмен де енді қазіргі жаңағы әкімдіктің тарапынан және осы тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімдерінің бізге берген ақпараттары бойынша барлығы заңды жүзде кезекпен үйлерін алып келе жатыр. Алдағы уақытта, яғни заңсыздыққа жол бермей, осы қолымыздан келгенше көмегімізді көрсетіп, бақылау
жүргізу біздің Нұртан партиясының басты назарында. Шаңырақ жасөспірімдер үйінің тұрғындары үшін коммуналдық қызметтердің бәрі тегін. Бұл мақсатқа жыл сайын облыс бюджетінен 17 миллион теңге көлемінде қаржы бағытталады. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Орал, Хабар 24. Қарағанды облысының Асакаров ауданында сынақтан сағысынбаған ерекше еңбек адам тұрады. Тәубахан Оңалханның тумасынан екі аяғы бір қолы жоқ болса да, жиһаз жасап нәпақасын тауып отыр. Жалғыз қолындағы үш саусағымен үлкен істер тындырып жүр. Тіпті қолы бос кезде ән айтып, спортпен шұғылданады екен. Шебердің бойында тағы қандай өнер бар? Тілшіміз Ардақ Асылханұлы толықтырады. Тәубахан Оңалхан 1972 жылы Монголия жерінде көпбалалы отбасында дүниеге келген. Тумысынан кемтар, ұсталықтың қыр-сырын әкесінен үйреніпті. Қазір үйінің бір бөлмесінен шеберхана ашып, кәсібін дөңгелетіп отыр. Осылайша жан жарасының емін еңбектен тапқан. Көңілді боламын. Мысалы, жаңағы бір нәрсе істейтін кезде өзім жаңағы іште өлең айтып, болмаса айғайлап өлең айтып, қуанып отырам. Сол кезде ар жағымнан жаңағы ана істейтін нәрсенің жаңағы несі маған келіп тұрады. Заказ береді бір. Осындай дөңгелек стол керек болды, маған бір стол істеп бер десең, 5000 теңгеге істеп берем. Арзанға. Оны мен өзімнің еңбектеннен кейін оған мен қанағат етем, болды. Әмина, жәме сайнандап кеш бар. Шеберге тапсырыс берушілер өте көп. Орындық үстел тәрізді үй жиһаздарын ол келістіріп жасайды. Бұған қоса пышақ, балта, балға секілді құрал сайманның сабын жонып, етік тігумен де айналысады екен. Үкіметтен алақан жайып, оның бір нәрсе сұрау деген ол енді. Терісті ойлайым, өйткені қолынан келіп тұрған нәрсені өзі бірдеңе етіп жасап, мысалы, істеп апарып көрсетіп, мынандай нәрсе келеді, мен осыны ары қарай дамытқым келеді, осыған қандай негіздеріңіз бар деп десе, ол үкіметі қаратып қоймайды ғой. Дені сау адамдар, мысалы, таңғаламда отырып, мысалы, неге Құдайға тәуба ете алмайды, біз істегенді неге істей алмайды. Айналайын ақ жүзі. Тәубахан отбасын құрмаған, қазір інісімен бірге тұрады. Одан өрбіген немерелері көз қуанышы, жұбанышы. Атам өте жақсы, қамқор. Біз сабақта жоқта, кішкентай сіңілдерімізді ойнатады, қарап отырады. Және де біздің сынып қалған заттарымызды, өзіміздің бейліктерімізді жөндеп береді. Және де өте мейірімді, қолынан көп нәрсе келеді, шашкет жақсы ойнайтын адам. Тәубахан қолы қалт еткенде дойбы шахмат ойнағанды ұнатады. Көптеген облыстық аудандық жарыстарда топ жарып жүр. Бұған қоса ән айтуды жаны сүйеді. Аудандағы түрлі мәдени шаралардан тыс қалған емес. Ол ән шырқағанда жаны тебіренбейтін адам жоқ дейді ауылдастары. Ардақ Асылханұлы, Аслан Демеспаев, Хабар 24, Қарағанды облысынан. Қазақстандық «Мәриям» фильмі Францияның Визуль қаласында өткен Азия киносының халықаралық фестивалінде гран-при иеленді. Кинофестиваль тарихында алғаш рет бас жүлде әйел адамға алматылық режиссер Шарипа Оразбаеваға бұйырып отыр. Жеңімпазды алғашқылардың бірі болып Франциядағы Қазақстан елшілігінің өкілдері құттықтады. «Мәриям» Шарипаның алғашқы толық метражды фильмі. Режиссер оны өз қаржысына түсірген. Туынды 4 баласын жалғыз өзі өсіруге мәжбүр болған әйелдің шынайы оқиғасы желісінде түсірілген. Ең қызығы, Меруерт Саббусинова онда өзін өз ойнаған. Визуль қаласындағы фестивальден кейін фильмге француз кино дистрибьюторлары қызығушылық танытқан. Енді отандық туынды әлемнің түрлі елдеріндегі кинофестивальдердің конкурстық бағдарламасына қатысады. Осыдан кейін биыл Франция кинозалдарында көрсетілуі мүмкін. Қайтар ақпарымыз осымен тәмәм, мамандықта қайта жүздескенше.